Аламан бәйгесінен бізде өткенбіз. Ол кезде алғысымды білдіріп қояйыншы. Қазір бизнесімді 10 миллионға жеткіздім. Америкада удаленкада бизнесімді 2 есе өсіріп жібердім ғой. Заманнан қалмау керек. Қартайдым деп 60-қа келген адамдар ойламаңдар. Міне Америкаға барып онлайн бизнесін басқарып бүгін мына жерге келіп отыр. Мархабат. Бұл кісі инсульт алып балдақпен келген. 2 күннен кейін ол кісі де балдағын лақтырып жіберді. Аурумен қоштасамыз, суық сумен достасамыз. Армысыздар, құрметті Нұрсила каналының тұрақты көрермендері. Бүгін сіздерге бір қазақ евреймен таныстырайын деп отырмын. Аты Мейрамбек, бірақ мен неге еврей деп айтам? Бір оңбаған бір анекдот бар. Қазақ дейді, больницаға әбден ауырып өлейін дегенде барады, емханаға, емделуге. Орыстар ауыра бастағанда барады, ал еврейлер ауырмай барады деп айтады да. Бұл енді қазақты қорлау, бір жағынан әрбір күлкінің қалжыңның артында бір шындық жатыр да. Өкінішке қарай біз сол денсаулығымызға назар бермейміз, тақылдап айтамыз, ауырып емізденгенше ауырмайтын жол іздеп айтамыз еріммен, бірақ өмірде оны істемейміз. Міне Мейрамбек бауырым анау Астанадан арнайы келіп отыр екен. Жаңа сұрайым, Мейрамбек, қандай себеппен келдің, қандай дерт бар, қандай ауру бар деп, әкетіп бара жатқан ауру жоқ дейді, бірақ давление бірдеңкелер бар, бірақ 60-қа келіп қалдың ғой да? Аллаға шүкір келіп қалдым. Биыл 60-қа келесің. Енді негізгі адам 28 жастан кейін денсаулығы сыр бере бастайды. Содан кейін егер сол кезде денсаулығыңды күтіп, сол кезде дұрыс тамақтанып, қимылдап, ой мен эмоцияңды басқара алмасаң, 60-тан кейінгі өмірің тозаққа айналып кетуі мүмкін. Рас. Сонымен не көрдің, Мейрамбек бауырым, не түсіндің, нағып келдің, қалай тауып келдің сол жайлы көрермендерге? Ассалаумы алейкум, қазақ елі. Өте қуаныштымын сіздермен танысқаныма, осы жаңа ортаны тапқаныма. Негізі сіз жаңа кеше айтып жатсыз, көп жерде айтып жатсыз, мен алдымнан 30 мың адам өтті деп жатсыз. Сол елге жыр болған Аламан бәйгесінен бізде өткенбіз. Сол шәкірдіңізбін сіздің. Қолыңызды алғысымды білдіріп қояйыншы. Астанадан ба? Астанадан келген едім. Онлайн өттің ғой, емесінде. Ол жерден кішкене тарихын айтып қояйын, кішкене кірісіп беретінде. Біздің арамызда бірге жатқан бөлмемізде біздің осы жалпы 1000 адамның сардары болған Нұржан Жақып деген азаматты көріп отсаңыз, сәлем. Содан кейін доктор Нұрғанат деген азамат болады, хирург жігіт. Сол кездегі Нұрғанат деген бауырымыз. Аға, мен осын айтайын ба, бірақ кесіңізде ма, сол кезде сіз бір қызық ойлар айттыңыз. Әй, жігіттер, мынау қарттарымыз қараусыз қалып кетті. Соларға осындай бизнес ашсаңдар. Мен ең бірінші болып жаңаға еселеп, ақшасына қарамайым, бетіне қарамайым. Мен сияқты бизнесмендер көп, мен қолдайым. Рекламасы менен деген әңгіме айттыңыз. Ана кісі, сіздің бір кішкене үндестіктеріңіз бар екен, өзі хирург екен. Оны сіз білмейсіз, ұмытта қалған шығарсыз. Сол жігіт мен сондай әңгімелер болған есімде. Ал қазіргі мына бір жатқан дүние, соның әдемі бір үйлесілген, жетілген дүниесі екен. Соны басқалар бұны көп адам қолынан келмес. Мен оны айтқаным есіме түсіп отыр. Менің шешем қайтып кетті ғой, шешем көзі тірі кезінде. Енді үлкен кісілерге былай әңгіме, бір кісімен аралас керек қой. Сонда кейін үйде отырып қалған кезде кішкене мұң қабатып кетеді. Соны айтқам, үлкен кісілер жиналып, қарттар өзара әңгімелесетін бір клуб болса деп армандағам. Жапонияда ондай клубтар көп. Бізде өкінішке қарай мен соны бір-екі рет жасадым, ана қарағы қуырдақтың көкесі деп. Соны да қазір көріп отырған азаматтар болса, мына қарттар клубын жиналып, шежіре айтып, әңгіме айтып, өткен-көткенді айтып, бір кейде ойын ойнап, бір көңіл көтеретін үлкен кісілерге, әсіресе ауылдан келіп қалаға келіп отыр ғой, солар қатар кеткеннен кейін адам кішкене далада қалғандай сезінеді. Үйінде қанша бала шағасы болса да замандас керек қой әркімге. Ана жанарынан нұр, жүрегінен мейірім төгілетін. Қалауыңды қабағыңнан, көңіліңді көзіңнен танитын ең жақын жанашырың. Оның қадір қасиеті жоғары. Ол қыздар үшін орны бөлек. Өмірдің өткелдерінде сені қол созып күтіп алатын да, қол бұлғап шығарып салатын да аяулы анаң. Адамға ең керегі бір кісімен пікір алысу, әңгімелесу, шер тарқату. Мына үлкен қалаларда бұрын шыны керек орыстар тұрды ғой, қазір қазақтар көшіп келген кезде ауылдан бәріміз әке-шешемізді, апаларымызды көшіріп әкеп жатырмыз. Жан жақтан, біреу батыстан, біреу шығыстан,
біреу оңтүстік, біреу солтүстік деген сияқты. Бірақ үлкен қалаға келгеннен кейін көп адамдар үйде шықса боп отырып, әңгімелесетін адамдар болмай, замандастар өтіп кеткеннен кейін кішкене көңілдері қаяуға түседі, сағыныш болады. Сондықтан замандастар деген әсіресе мына көбінесе апаларымыз, енді өмір жастары ұзақ болсын, көп өмір сүреді ғой, солардың көңілін аулап бірігіп әңгімелесіп отыратын бір замандастар клубы деген. Замандар бір ғой, замандастар өткен кеткенін еске алып, өмірлерімен бөлісіп әңгімелесіп отырады. Алматыда, тек қана Алматыда емес, Қазақстанның әр қаласында осындай бір бас қосатын жер керек деп ойлаймын. Сәтті болсын бастамаңыздар. Рахмет айналайын. Жоғарыдан көрдіңдер енді. Бір тамаша нәрсе. Замандастармен әңгімелескен басқа ғой. Замандастармен әңгімелесіп отырғанға не жетсін? Сол жайлы айтқан едім сол. Иә, есімде. Сол кезде де денсаулық мәселесімен сол Аламанда көп адамдардың денсаулығы жақсы болып кетіп жатты да. Мына бізге барып өткен сабақтар, медитацияны біздің ұрандар, көңілді әндер, рухты әндер арқылы. Денсаулығым да өте нашар болған, бауырым ауыратын, өтімде тас болған. Мен осы ағайдың әр сабақтан алған немді жайлап, бүйтіп жасап, сонымен бірге бүйтіп жүр. Мен қазір еш жерім ауырмайды, мен мінекей бір жарым ай болды. Мен даже дәрілерді ішуді ұмытып кеттім. Мен әр врачқа барған сайын, маған ылғи 100% жазылмайсың деген диагноз қоятын. Екі бүйрегім ауырады екен. Ең ақырғы қойған диагноздары зоб. Қай врачқа бармадым? Кардиологқа бардым, ревматологқа бардым, терапевтке бардым, эндокринолог та тексерді, онкологқа дейін жіберді. Ешқандай результат жоқ, неден екенін білмейді. Врачқа бармаған күнім болмайтын. Екі күнімнің бірі мен ауырып жататын. Екі ай жарымнан кейін барып, жаңағы медитациядан кейін, қуаттану сабағынан кейін барып мен анализ тапсырдым. Анализ тапсырып едім. Менде барлығы жақсы болып шықты. Осыдан 4 жыл бұрын менде аяғым ісіп бастады. Алматыда тексерілдім. Алматыда ешқандай дәрігер диагнозын дөп басып айта алған жоқ. Потом сіздің медитацияңызды жасап, қазір қайтпай жүрген, дәрімен емдей алмай жүрген ісіктер бәрі қайтты. Соның жалғасы болып жатыр ғой осы. Енді рұқсат болатын болса мен сол жерге тағы айта кетпеуге болмайды ау деп айтам. Бизнес бастау деген осы бір 5-6-7-8 жыл бұрын эфирді бермедіңіз. Бизнес бастаудың қазақша бір тың ойлар айтып, қазақ тілді дамыту деп бір әдемі алаш идеясын, әдемі рухты дүниелерді айтып келгеннен кейін, білмеймін бір сізге жазылғаннан кейін алдымнан шықпай қойдыңыз ғой. Содан кейін кәдімгідей мына жерде қарасам маған сол ұнағаны. Мен бір ауыз сөзбен айтқан кездегі сол бизнес бастаудың негізі деген методика тура осы методика. Адам етпен, адам топырақтан жаралған екен. Ар дәнді егу үшін жерді құнарлатып, қопсытып, жаңағы сол жерге білім берсек те, жаңағы тәрбие берсек те, емдік әңгіме беретін болса, оны адамды дайындап, жаңағы көңіл күйін келтірмесең, ол дәрі қонбайды, оны да айтып жатсыз. Осы методика керемет екен. Сол кезде YouTube-тан қарап, біз досымыз екеміз, жаңа сіз осы жердегі Сардар болған Нұржан Жақыпов деген азамат екеміз. Келісіп келдік осы жерде. Барлық нәрсе дұрыс, бизнесім жүріп жатыр. Бірақ жастармен ұяттау болады ма деген әңгіме болды. Осы ол жерде 80% балалар болды ғой. Маған ұнағаны 60 күн Аламанда сағат 5-те тұрады екен. Ұран жаңағы сапалы қазақ. Сапалы қазақ ұраны айтылады екен, рухты әндер айтылады екен. Содан кейін жаңағы жетектеп бизнеске баулады екен. Бір керемет, мен енді оған емес, менің запросым жаңа давлениеміз дедік қой. Сол жақсы бір әдеттерді қалыптастырғым келді. Сол жерден бір үлкен сабақ алдым. Сол жетелеп осы күнге дейін алып келе жатырмын. Осы жерде кешегі сіз интервьюге байқап қалдым. Сарыағаш медресесінің басшысы Абдужаппар Сманов деген ақсақалды көріп қалдым. Кейін мен берге өте бір қуанғанымша қазақ ем. Түйенің сүті, биенің сүті. Биенің сүті. Саумалы қандай? Іштегі шіріп кеткен ішектердің бәрін жылқының саумалы орнына қояды. Сол нәрсенің бәрін мына Ахметбек Алла хидаят берсін, екінен жақсылығын берсін, құрдаспен қоса қарсын, осының бәрін орнына қойыпты. Енді тағы мен сіздерге айтатыным, бұл пайғамбарымыздан хадисі бар. Ахаббул а'мали ва йанқалу адвамуха. Алла тағаланың ең жақсы көретін амалы үздіксіз қылу. Бұны барып қойып қойсаңыздар, пайда бермейді. Пайғамбарымыз айтады, мұсылмандардың екі нәрседен зиянды дейді да, бірі уақыттан, бірі денсаулықтан. Мынаған уақыт керек. Азанда тұру керек, суға түсу керек, жүру керек. Бұның бәріне уақыт керек. Уақытты пайдалансаңыз сізге денсаулық келеді.
Өстерде осының бәрі бар екен, маша алла. Соғысымен жаңағы осы әңгімен желісімен біз Бубновский орталығында болғанбыз. Осы туралы да әңгімелескенбіз. Мен ана жерге өттім, қандай қуанышты болдым мына кісіге. Әдемі, қандай бір елге керекті дүниелер. Сөйтіп сол бизнес бастауда бизнесімді ол жерде кішкене көп нәрсені үйреніп кеттім. Қазір бизнесімді 10 миллионға жеткіздім. Тамаша. 10 миллионға жеткіздім. Ацифровать еттім. Ана Додо пиццаның басшысының сөзі бар ғой. Мен атқарып отқан бизнесім пиццерия, аптечный пиццан емес, менім IT компаниямын деген сияқты. Сол сіздерден сондай бір созылмалы дертке ұшырадым. Осы 4 жыл, 5 жыл бойы ацифровкамен айналыстым. Тамаша. Отдел продажды қойдым. CRM системаны, IP телефониясын қойдым. Скрипттарын қойып жатым. Енді шынымды айтатын болсам, осыдан бір жыл бұрын Америкада болдым. Америкада жүріп, удаленкада бизнесімді екі есе өсіріп жібердім ғой, Құдайдан. Міне ана жаяу мұсаның айтатыны бар. Жігіт аттыдан жаяу жүріп кек аламын, жігіттер шаман келсе маған ұқса дейді. Сол сияқты шамаларың келсе, міне 60-қа келген ағаларың қандай жаңа терминдерді айтып отыр. IP телефония, CRM система, оцифровка бизнесі, жаңағы воронка жасадым, немелер, оферлар, декомпозиция. Міне заманнан қалмау керек. Қартайдым деп 60-қа келген адамдар ойламаңдар. Міне Америкаға барып онлайн бизнесін басқарып, бүгін мына жерге келіп отыр. Көп айтады неке. Ой, ана Ахметбекке немене барып жүрсің, ол немене ол дәрігер емес, ол алаяқ деп. Мынандай кәсіп жасап 10 миллион теңге айналдырып жүрген адам, тауып отырған адам. Ақмақ емес. Осы жерде отырып алып, неше түрлі жаман былапыт сөз айтып отырғандар ақмақ. Солай ғой. Шәкірт дайын болса, ұстаз өзі келеді деген сөз бар ғой. Сол сияқты қазір барлық нәрсе қалыптасты деп ойлаймын. Ендігі мәселем осыдан бір құда қаласа күш қуат алып, бір жаңағы шабыт алып, масштабтаймын деген ой келіп тұр. Тамаша, тамаша. Масштабтаймын Қазақстанның нелеріне. Қандай кәсіппен айналысасыз? Клининг. Үйді таза. Клининг. Өзіңіз айттыңыз ғой жаңағы жерде. Білетін жұмысыңды, жақсы көретін жұмысыңызды. Маған ол бизнес керек емес, мен ол операционкадан шығып кеттім қазір. Маған процесс қызық. Енді дұрыс, пенсияға көп айтады да, пенсияға дайындысың ба, пенсияға дайынсың ба. Пенсияға дайындағандар дейтім, пенсияға дайындық деген, пенсияға шыққаннан кейін немен айналысам деген сұраққа жауап табу. Қайталап айтайын, пенсияға дайындық аяқты көтеріп тұрсап, бір пенсияны 300 мың теңге, 200 мың теңге пенсия алып сонымен жатам деу емес, пенсияға шыққаннан кейін немен айналысасың. Соның дайын болса, сен пенсияға дайынсың деген сөз. Сондықтан Алла қанша өмір береді. 100 жыл бере ме, 80 жыл бере, 90 жыл бере ме, ақтық деңгейге дейін адам еңбектену керек. Соған дайынсың ба? Аллаға шүкір. Сондай ниет, сондай бір жүрегімізге жақсы бір дән ектіңіз ғой деп жатырмын. Содан жемісін беріп жатыр. Ал енді бұл жерге жан тән сауықтыру орталығына қалай келдім дегенде, сол алдымыздан шықпайсыз, күнде бір біреуге ұрсасыз, біреуге жаңағы жақсы бір кеңестер бересіз, біреулерді жаңағы кеше соңғы кезде байқамай қалыппын мен мынау жерде. Жаман дерттен айықтырдым, бұл қалай. Негізі сол бизнес бастауда осы әңгімені көп айтатын едіңіз. Мынау қалай болыпты, жаңағыдай менде де әңгіме болды. Бұл кісі қалай доктор болып кетті, бұл кісі данышман болып кетті деген әңгімені. Бірақ іздеген адам, не дейді, анау жол ашық, жол өз көрсетеді дейді ғой. Жолда екеніңіз көрсеттіңіз. Содан кейін маған мына жаңағы дерт дейтін кішкене давление бірдеңелерім бар ғой. Бірақ мына жердегі маған жақсы тағы да не де болса бір жақсы дүниелер бар екен. Тағы да алып қайтайын осын деген ниетпен келдім. Жақсы, не ұнады, не көрдің, не үйрендің мысалы осы жерде? Енді суық сумен бұрын қалай еді? Суық сумен бар еді. Моншаға барамыз, басқалар, бірақ тұрақты дүниелер жоқ. Бірақ оның шоковой терапия деген кешегі Шымкенттен реклама істеп жүрейін Шымкентке. Шымкенттен естім, Қошқар атаны қасына сайын деп атсын. Былтыр үш ай демалыста Шымкентке барып Қошқар атаның басына түсіп отырдық. Шоковой терапия ғой. Достарымызбен бүкіл Шымкент ол жерді біледі. Алла разы болсын, Құда қаласа ол да жақсы дүние ғой деймін, елге сыйлаған. Тағы да айтқым келіп жатыр, мына жерге бүгінгі нәрсені қорыта келе, бұл үлкен бұл бизнес емес, бұл үлкен қайырымдылық деп айтқым келіп жатыр. Ахметбек аға, неге? Ақсақ тоқсақ деді ғой кеше Абдужаппар ағамызда. Ауру, жаңағы ауру болғанда анау қиын ауруларына. Сіз түгілі жақындар қарамай отыр ғой көкем ау оларға. Халдері өте мүшкіл, өте қиын.
Бірақ сондай кісілердің қасына барып, мен де бір негатив алып қалам ба, ауырып қалам ба деп қорықтым шынымды айтсам. Бірақ ол дерт 2 күн болды. 2 күннен бір тоқымға келдік қой. Дос болып кеттік бәріміз. Жаңа эфирден көріп жатсыздар осы. Жаңа Жантан сауықтыру орталығының YouTube арнасынан көріп жатсыздар ғой. Міне алдымызда тұр, міне Күлайхан деген апамыз отыр. Жақсы дос болып кеттік. Жолдасы Мархабат. Бұл кісі жаңа инсульт алып балдақпен келген. Соны көріп біз өте риза болдық. Қараңызшы, 2 күннен кейін ол кісіде балдағын лақтырып жіберді. Ал шапқалақтандыр, аға өзі жүріп келе жатыр. Керемет, молодец. Ау. Қолғапты тастадым мен. Қолғапты тастадым. Таяқ. Келжейім тастамайын. Құттықтайым аға, құттықтаймыз аға. Керемет. Қол шапалақтап қоямыз ағаның қуанышына. Таяғын тастады, қолында қолғапын тастады. Керемет. Жаңа аурумен қоштасамыз, суық сумен достасамыз, табиғатпен достасамыз деген бір ұран тастап, ол да бір жүрекке жақсы жылы қабылданып қалдым. Мен осыны байқадым. Ассалаумалейкум, қазақ елі. Мынау эфирде Алма арасына келіп отырмыз. Бұл демалушылар Жантан сауықтыру орталығының қырандары. Мен сіздерге айтқым келіп отырған, арамызда ақсақал келіп отыр. Сынау Атыраудан. Мұхайыр деген ақсақал, жасы 74-те. Алла разы болсын. Алла шифасын берсін. Әсер керемет. Бұның айтатыны жоқ. Біз енді мына жаңағы өзің айтқан жан тән сауықтыру орталығына келгенбіз. Енді бүгін соны жалғастырып Алма арасан есіне келіп отырмыз. Өте керемет. Мына табиғатпен достасып аурумен қоштасу дегеннің есебінде бұл барлық ауру бәле жәлеміз осымен кетіп жатыр. Керемет мынаны деген. Рахмет сізге. Содан кейін осы дүниелерді сізден болмаса, сізден де бір жерден көрем, басқа жерлерден көрем, жаңағы дыхательный упражнения, тыныс алу мәселелері. Өте, бірақ техникасын білмейді екенбіз. Өкінішке орай, мына жерде соның техникасын меңгердім. Қазір көп кісілермен де әңгімелесіп жатырмын. Обратный связь, сіздердің пікірлеріңіз қалай? Бұл жердегі келген жастарының мөлшерін қарасаңыз, жас аралығы ең жасы бір 25-тегі болатын болса, ең үлкені 78-дегі жаңағы әжеміз екен. Өкінішке орай үлкен әжелер кішкене құлағы естімей, көп жерлерсе аламады деп айтамын, құлағы естімеген. Әсіресе сол құлақ. Сол кісі. Бірақ онымен индивидуально қыздар айналысты. Соның өзінде кәдімгідей әсерленіп, қуаттанып, жүзі нұрланып, риза болып кетіп жатыр. Жаңа қолыңызды алып жатыр ғой, оны көрдік. Біз де соған бір мәз болып қалдық. Тынысталу, йога дедік, медитация дедік. Медитацияны көріп, жаңағы Сталинді түсіме кіргізіп жіберіңіз. Құдайдың құдіреті. Жаңа медитацияның екі кезеңінде. Бірінші кезеңдегі саған сөздің айтып отқан сөздеріңізге еріп кеттім ба, кәдімгідей жақсы көретін қарызың, парызың дейтін дүниелерді айтып қалдыңыз ғой. Сол кезде көзді алдыма тірідей ата-анам келді. Еріксіз жылап бір кешірім сұрағым келді жаңа жерде. Өмірден озып кеткен ғой. Аллахым, кешірші. Бірдеңке жасап көңілін таппасам деген. Ризалықтарыңызды өмір көздеріңіздің тірісінде таба алмасам деген бір сөздер келіп, қасымдағы кісілерден үй алып кеткенім соншама. Төгіліп жыладым ғой, төгіліп жыладым. Ол бірінші состояние. Енді әркімде бұндай жағдай болатын шығар. Екінші жағдайда сіздер қазір күлесіздер. Сталинмен отырмын ғой әңгімелесіп, әзілдесіп. Мен кіммін, Сталин кім, Жантан сауықтыру орталығы не түсінбеймін. Сол кезде жаңа үзіліп қалды, бітіп қалды. Көзімді ашып өзімше күлдім. Сондай бір күйге келдім. Адамға анау ойды тарқату кейде қиын болады. Жаман ойдан, уайымнан. Стресске барып қойған кезде кейде осыны мен
ұйықтай алмай қалған кезде осыны қолданушы едім. Ағасы бұның жаңағы аясы кең екен ғой. Кең, кең, кең. Керемет. Жақсы, өте қуаныштымын. Енді шынымен кәрілікке дайындалу, жаңағы бірінші сетінісімен дайындалу, екінші денсаулығың. Ешкімге салмақ салмай, тірілдемей, қалтылдамай, бірақ 80-90-100 жасқа дейін адамның сергек жүруі өзіне байланысты да, сол тәсілдер осы. Төрт қағида жаңағы дұрыс тамақтану, дұрыс көп қимылдау, оның кейін ерте жатып ерте тұру, ең бастысы арқашан жарқырап жадырап жүру. Күлкі терапиясы қалай? Ой, әсіресе осы деген бәрімізге ұрады. Күлкі терапиясы деген керемет дүние екен. Күліп жүру. Күліп жүру, ашығу. Міне, бір жерден осыншама нәрсені біз енді шама жеткенше үйретіп жатырмыз, ең бастысы қабылдаған адамдарға. Әр адамның шынымен тағдыр маңдайға жазылған дейді ғой, мен айтамын, тағдыр сенің іс-әрекетің. Сағдайға, сенің маңдайға жазылған кімнен әкешешеңді сен таңдап алмайсың, ол әкешешең саған тағдыр бұйырды. Ал өмірге келгеннен кейін, ақыл ойың толысқаннан кейін тағдырың сенің қолында. Не ойлайсың, не әрекет жасайсың, сол сенің мінезіңе, мінезің тағдырыңа айналады. Ал мәке бауырым, ұзақ да адам арма мақсат қою керек, мен 120 жыл деп қойдым. Енді бәрі бірақ Алланың қолында, бірақ Алла бізге әрекет берді деп отыр. Сол әрекет арқылы ұзақ та бақуатты өмір жасап, бала шағаның қызығын көріп, осы кәсіпті дамыта беруіңе, соның игілігін көруге тілектеспін. Игілігін көру деген не? Денсаулығың болмаса, оның игілігін көре алмайсың. Жақсы? Мен де бір ауыз қорытып жіберейін. Алла разы болсын. Алла шыққан тауларыңыз биік болсын. Бұл қозғалыс керек елге. Бұл жаңа айттық қой, бұл қайырымдылық, бұл бизнес деп қарап жатырмын. Мен бұны қайырымдылық қор деп айтқанмын. Қайырымдылық деп айтқарып жатырмын. Бұны кез келген адамның қолынан келмейтін дүние. Сол себеппен барлығымыз қолдауға тиістіміз. Өзіміз үшін емес, ел үшін, анау өсіп келе жатқан ұрпақтарымыз үшін, мынау қарттарымыз үшін деген әңгіме айтып жатырмын. Жарық келсе, қараңғы қашады деген жақсы дүние бар. Сондай бір шырағыңызды жағып, жақсы дүниелерді подсветить етіп көрсеткеніңізге бізге нұр сыйладыңыз деп білгім келіп жатыр. Рахмет. Алла разы болсын. Рахмет. Шыққан дауларыңыз биік болсын. Міне, құрметті біздің Нұр Сыйла каналының көрермендері, егер де осы 60-тан асқан достарыңыз, құрдастарыңыз болса, мұқият көріңдер. Міне, 60-қа келген адам әлі болашаққа үлкен-үлкен мақсаттар қойып, бизнесін түгел цифрлап, заманауи технология қолданам деп отыр. Ол бір, екіншісі денсаулығына инвестиция жасап, ішер ауырмаса да, кішкене-кішкене кейін сыр бермеу үшін алдын алу ауырдың. Ауырып, емізегенше ауырмайтын жол ізде деп айтады, істеп отыр. Болмаса әкешелерің болса, жастар көріп отырсыңдар, соларға жіберіңдер. Міне, өмір тоқтатпаған жоқ. 60-тан кейін нағыз өмір басталады. Бала шағаң жетілгеннен кейін денсаулығың мықты болса, әлем аралайсың, міне Америкаға барып, жер шарын көресің, өмірдің қызығын көресің. Ал егер денсаулығыңмен айналыспасаң, кәсіппен айналыспасаң, 60-тан кейін тиін себін сана бала шағаның қолына қарап мөлиіп отырасың. Өмірден тез кетіп қалуың мүмкін. Сондықтан осыдан бүгін рух алған адамдар лайк қойып, комментарий қойып, ал енді шынымен жүрегі жыл адамдар бұны тарата жүріңдер. Ортақ чаттарға, сол кезде бұны көбірек адам көреді, сайқымазақ неше түрлі нәрсені көреміз ғой. Сол кезде көбірек адам көргенде көбірек адамның жүрегінде оты жанады. Сәттілік.